Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Бүгін Қазақстан Республикасы сауда және интеграция министрі өңірге келді. Жұмыс сапарында бизнес қауымдастықпен кездесіп, аккумулятор зауытына барды. Ақсулық жеке кәсіпкер марал өсіруді қолға алды. Ол бұл кәсібімен облыстағы медициналық туризмді дамытуға ниетті. Қуанса бала қуансын. Бүгін өңірдегі 2000-нан аса балаға жаңа жылдық сыйлық таратылды. Бүгін өңірге арнайы іссапарымен Қазақстан Республикасы сауда және интеграция министрі келді. Бақыт Тұрлыханұлы Сұлтанов облыстағы бизнес қауымдастықпен тұтынушылардың құқықтарын қорғау жөніндегі қоғамдық бірлестіктермен аккредиттеу субъектілерімен кездесу өткізді. Алматы облысының экономикалық әлеуеті күннен күнге нығайып келеді. Ауыл шаруашылығы өркендеп, өнеркәсіп саласының дамуы қарқынды. Жиын алдында өңір басшысы Амандық Баталов атқарылған жұмыстарды баяндады, жетістіктермен бөлісті. Аймақ өңірлер арасында шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің индикаторы бойынша көш бастап тұр. Самый главный показатель, которым мы гордимся. Алматы облысы бойынша орта және шағын кәсіпкерлікті дамыту көрсеткіші 34% құрайды. Бұл елімізде 2025 жылға дейін белгіленген меже болатын. Бірлесіп атқарған жұмыс нәтижесінде осындай жоғарғы көрсеткішке ие болдық. Болашақта бұл іске қарқын қосып көрсеткішті ұлғайту жоспарда бар. Сонымен қатар өңірде ауыл шаруашылық өнімі 900 миллиардқа жетті, ал өнеркәсіп өндірісі 1 триллионнан асты. Елімізде сауда және интеграция министрлігі 1,5 жыл бұрын құрылған. Осы уақыт аралығындағы ауқымды жұмыстар атқарылыпты. Елімізде кәсіпкерлердің түйінді мәселелері қарастырылды. Тиісті ұсыныстар жасалды. Тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заңға өзгерістер енгізілді. Мемлекет басшысы заңнамаға қол қойды. Бизнесмендердің құқығы қорғалды. Ел экономикасын көтеруде бәсекелестікке қабілетті болу маңызды, дейді Бақыт Сұлтанов. Пандемия бұл салаға қанша кері әсерін тигізсе де, мемлекет қолдау арқасында қиындықтан абыроймен шықты. Пандемия кезінде ішкі сауда көрсеткіші 16%-ға төмендеді. Қазір қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біз министрлікпен қажетті бағдарлама әзірлеп жатырмыз. Бұдан бөлек Қытай Халық Республикасы шекарасы жабылғалы ел экспорты баяулады. Бұл бойынша да қазір сыртқы істер министрлігі өкілдері көрші мемлекетпен келіссөздер жүргізіп жатыр. Індет жойылысымен бәрі қалпына келеді деп ойлаймыз. Сауда және интеграция министрімен кездесу сұрақ-жауап форматында өтті. Жетісулық кәсіпкерлердің құқығын қорғап жүрген ұйым өкілдері көкейтесті сауалдарын қойды. Бизнес бастамаларды дамыту кезіндегі түрлі кедергілер аталды. Дені тауар зертханасындағы сертификаттау мен стандарттау екенін алға тартты. Цемент сапасы декларацияға сәйкес келмейді. Құрамы дұрыс болғанымен стандартқа сай емес. Сондықтан осы құрылыс материалына назар аударсаңыздар, немесе техникалық тексеріс қажет пе? Қазақстанда ветеринарияда қолданылатын бір қатар әдістемелердің стандарттарының болмауы өзекті болып тұр. Осы ретте стандарттардың сапалы әрі жоғары әдістерді қолдануға көшсек, соған қандай көмек көрсете аласыз? Министрдің айтуынша, бұл мәселелер расында да өзекті болып отыр. Сондықтан бұған қатысты техникалық реттеу заңнамасына өзгерістер енгізілмек. Стандарттарды енгізу үшін 5000-нан жоқ осындай стандарттарды қабылдадық уже. Бірақ оның тек қана 43% ғана біздің кәсіпкерлермен қолданылады. Тауардың өнімнің бәсекелестігі туралы біраз мүмкіншіліктер бар. Оны бір жағынан техникалық реттеу заңнамасын өзгертіп отырмыз. Ол үшін мына жаңа қара және сұр сертификаттау ол деген барлық проблемаларды мына контрафакт жағынан, контрабанда жағынан да өзіміздің нарықта адамның қауіпі жағынан біраз әсерін көрсетіп отыр. Сондықтан бұл жағынан біз реформалау мәселелерін бастап отырмыз. Жиында халал даму сертификатын аккредитациялау мәселесі көтерілді. Қазір мұндай рұқсат беретін эксперт аудиторлар тапшы. Арнайы аттестатын алу қиындап тұр. Мұнан бөлек осы статусты емдену кезіндегі тексеруде бейтараптық мәселесі бар. Айбек Аташев мұны да қарастыруды өтінді. Сонымен қатар ол халал өнімдерін сауда орындарында бөлек сату туралы ұсыныс жасады. Мынау сауда нүктелеріндегі халал сертификатымен және де халал емес тауарлар бар. Осы тауарларды біздің тарапымыздан басқа жақтардан бұл айтылып жатыр, бірге араластырып сатпау мәселесі.
осыны министрлік тарапынан Магнум болсын, басқа да үлкен сауда орындарына сіздің тарапыңыздан айтылса. Мына тапсырма беріп отырмын, тезірек мына сертификаттауды алу көмектесіп, тиісті мына ұйымдарға үйрететін сондай жағынан көп жұмыс жасауымыз керек сол жағынан да. Екінші жаңа не бейтарап мәселесінде ол әрине қарастырып нетеміз. Жаңа сауда жағынан бұл комитет емес, комитет бірақ мына біздің ішкі нарықты реттейтін не департамент бар, соларға қазір тапсырма берілетін болады. Кездесуде тұтынушылардың қоғамдық бірлестіктерін қаржыландыру мәселесі де тілге тиек етілді. Өңіріміздің тұтынушылардың құқықтарын қорғау саласындағы жағдайды білетін мамандарды жоғалтпауымыз керек дейді үкіметтік емес ұйым өкілдері. Бұл бойынша министр жауаптыларға осы сұрақты пысықтау бойынша ұсынымдар берілгенін айтты. Жалпы жиында айтылған әр ұсыныс маңызды, өзекті. Кездесуге келгендер сауалдарына тұшымды жауап алып тарқасты. Бақыт Сұлтанов әр мәселе назардан тыс қалмайтынын, көтерілген мәселелер министрлік тарапынан түрлі шешімдер қабылдау барысында ескерілетінін айтты. Мадина Берікқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Қайнар АКБ зауытында рекордтық көрсеткіш өндіріс көлемі 3 миллионға жуықтады. Бұл туралы зауыт басшылығы Қазақстан Республикасы сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтановқа мәлімдеді. Министр өңірдегі ең ірі өнеркәсіп аймағының тіршілігімен танысты. Биыл Қайнар аккумулятор зауыты тек өндіріс көлемін еселеумен шектелмеді. Шетелге экспортты да көбейтті. Талдықорғанда өндірілген аккумуляторлар әлемнің 15 еліне жеткізіледі. Яғни өндірілген өнімнің 62%-ын өзге ел тұрғындары тұтынады. Бұл елеулі көрсеткіш. Министр Сұлтанов әрбір цехті аралады. Қолданыстан шыққан батареялардың қайта өңделуін көрді. Мекеме басшысы тиімділігін түсіндірді. Пандемияда зауыт жұмысы 2 айға тоқтады. Дегенмен өнім өндіру көрсеткіші тұраламады, керісінше өсті. Атап өтерлігі зауыт бір ай ішінде ғана 340 мыңнан аса аккумулятор шығарған. Бұл Қайнар зауыты үшін рекордтық көрсеткіш. Қайнар аккумулятор зауыты өзіңіз көріп тұрғаныңыздай жыл сайын, ай сайын мемлекеттің көмегі арқылы, жаңа инвестициялар арқылы, жаңа оборудование аламыз Италиядан, Германиядан, Қытайдан, жаңа формалар арқылы, жаңа оборудование арқылы біз өзіміздің көрсеткіштерімізді көтере-көтере тұрамыз. 1200 адамды жұмыспен қамтып отырған мекеменің ісі ілкімді. Мұны жыл қорытындысынан байқауға болады. Қазақстан Республикасы сауда және интеграция министрі ұжымға сәттілік тіледі. Келер жылы да өндіріс қуаты артады деп сенім білдірді. Мұнан кейін Сұлтанов сапары қаладағы ең ірі сауда орны Магнумда жалғасты. Мереке қарсаңында азық-түлік жайын қамдағандар көп. Министр жергілікті билік өкілдеріне баға тұрақтылығын бақылауда ұстауды тапсырды. Меруерт Қыдырбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Ұлттық банк хабарлайды, 2006 жылғы үлгідегі номиналы 2, 5 және 10 мың теңгелік банкноттарды қабылдау 1 ақпанға дейін жалғасады. Сондықтан банк өкілдері аталған үлгідегі ақшасы бар тұрғындарға уақытылы ақшаларын ауыстырып алуды сұрайды. Келер жылдың 1 ақпаннан кейін қабылданбайтынын ескертеді. Ескі ақшаны айырбастау тек Ұлттық банктің филиалдарында ғана жүргізіледі. Алматы облысының тұрғындары банкноттарды Талдықорған қаласы Мұқан Төлебаев көшесінде орналасқан банк филиалында айырбастай алады. Халықтың өтініші бойынша банкноттардың айырбастау мерзімін ұзартып отыр. Ол шешімді Ұлттық банк халықтан көп түскен өтінішке байланысты қабылдап отыр. Өйткені Шалғайдағы ауылдар, зейнеткерлер, халықтар қолындағы ұстап отырған, жинақтап отырған банкноталарын уақытында әртүрлі себептерменен ауыстыра алмай қалған. Айта кететін жағдай 2016 жыл менен 2020 жылдың 5 қазанына дейін бұл банкноттардың ауыстырылу мерзімі 4 жылға ұзартылып отырған. Ақсулық жеке кәсіпкер марал өсіруді қолға алды. Ол бұл кәсібімен облыстағы медициналық туризмді дамытуға ниетті. Жеке қожалық иесі Шығыс Қазақстан облысынан 23 марал сатып әкеліпті. Тың кәсіптің көзін тапқан кәсіпкер жайлы Медет Жұмабайдың бейне материалында. Қау,
Берік Алдабергенов марал өсіруді ұзақ уақыт көксеген. Мақсатына жету жолында Катонқарағайға барып, 10 күн марал шаруашылығының қыр-сырымен танысады. Пантагринді әзірлеуді үйренеді. Жануардың мүйіздерінің емдік қасиеттері туралы бұрын естіпті. Енді дәрумен өндірмек. Сол себепті Шығыс Қазақстан облысынан 23 түз жануарын сатып алған. Осы әкелген маралдарды барлығы өз қаражатымен келген. Болашақта жаңағы ауданнан немесе облыс көлемінде бір үміттенемін, көмектеседі ары қарай дамытуға деп. Енді өздеріңіз білесіздер, қандай да бір істі дамыту үшін үлкен қаржы керек екен. Қазіргі таңда 19 аналығы келді, 4 аталығы келді. Келесі жылғы жоспарым жаз айында бір 20-30 марал тағы да әкеп қосып, енді осынша тірлікті бастап жатқаннан кейін үлкен деңгейде жүргізсек па деген ниетіміз бар. Мамандардың айтуынша, марал мүйізінен алынған қан көптеген ауруларға ем, ағзаны қалпына келтіруге ықпал етеді. Бағалы жануардың қанында темір, магний, натрий, фосфор және кальций сияқты 25 микроэлемент бар. Кәсібін енді бастаған Берік Алдабергенов алдағы уақытта ем қабылдайтын демалыс орнын салуды көздеп отыр. Туристердің ағылып келетініне де еш күмәнданбайды. Біз енді таңертең кешке екі уақыт шөбін береміз, екі уақыт жем береміз, түсте бір уақыт суын береміз. Пока загон кішірек, енді үлкейту керек загонды. Осындай загонды ұстап отырмыз маралдарды. Бостандыққа шығарса қашып кетеді, тауға жабайы маралмен қосылып кетеді. Бізде тауда жабайы маралдар бар ғой. Соны қосылып жабайы болып кетіп қалады. Мынандай сеткіде тұрғанның өзінде де жабайы ғой, жоламайды қасына адамның. Кішкене ерекше күтім қажет етеді күнделікті. Сол кормы дұрыс болу керек, шөбі, жемі дұрыс болу керек қой. Тарихта болмаған Ақсу ауданында марал шаруашылығы ашылып жатыр. Негізі бұл жоба жалпы 40 миллион теңгеден астам құрайды. Қазіргі таңда 25 миллион теңге өз қаражатынан бұған жұмсап жатыр. 2019 жылы бұл іс бастаған кезде ауданнан бұл кісілер көмек сұрады. 1400 гектар жайылым жер берілді. Болашақта енді бұл өте үлкен бір жоба болатынына сенеміз. Дәл қазір Алтайдан келген кер маралдар мына қоршаудың ішінде жетісу жеріне жерсініп жатыр. Болашақта осал қаптан 10 гектар жер қоршалып, еркіндікке жіберілмек. Себебі бұл жақтың шөбі де құнарлы. Медет Жұмабай, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Пандемия әлі біткен жоқ, елдегі эпидахуал тұрақталмады. Сондықтан арқаны кеңге салып, карантиндік шараларды мұтуға болмайды. Денсаулық сақтау министрлігі алдағы мереке күндері отандастарды сақ болуға шақырды. Қазір республика төменгі қауіп аймағынан орташа аймаққа, яғни жасыл аймақтан сары аймаққа өтті. Қызыл аймақта Атырау, Қостанай, Павлодар және Ақмола облыстары тұр. Ал сары аймақта Нұр-Сұлтан, Алматы қаласы мен солтүстік Қазақстан облысы бар. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде брифингте белгілі болды. Бүгінгі таңға Қазақстанда 5 миллионға жуық ПТР тест жүргізілген. Күніне зертханада 40 мыңнан астам адам ПТР тесттен өтіп жатыр. Ал жаңа жылдан бастап салынатын ковидке қарсы екпелердің қанша теңге болатыны әзір белгісіз. И в преддверии длительных новогодних праздников. Жаңа жыл қарсаңында коронавирус инфекциясын жұқтырудың алдын алуға шақырамын. Атап айтқанда халық көп жиналатын орындарға бармай, ұжымдық іс-шараларға, корпоративтерге бармау керек. Тоңып қалғаннан сақтанған жөн. Сонымен бірге өзіңізді және туыстарыңызды қауіпке ұшыратпас үшін, заманға сай құттықтау үшін қашықтан байланысуға мүмкіндік беретін құрылғыларды пайдалану керек. Құрметті қазақстандықтар, пандемия әлі біткен жоқ. Әрбіріміз қазіргі жағдайда үлкен жауапкершілікті сезіне білуіміз керек. Алдағы мереке күн эпидемиологиялық ахуалдың ушықтырмауы тиіс. Өңірде медицина қызметкерлер арасында байқау өтті. Ұйымдастырушы облыстық сенім денсаулық сақтау кәсіптік одағы. Сайысқа өнерге жақын медицина мамандары қатысты. Ән жырымның арқауы тәуелсіздік атты онлайн додаға кәсіподақ ұйымының 11 мүшесі бақсынады. Ақ халаттылар байқау шарты бойынша 11 қараша мен 23 желтоқсан аралығында онлайн байланысқа шығып өнер көрсетті. Тәуелсіздікке арнап патриоттық ән жырларын арнады. Нәтижесінде Талдықорған қалалық емханасының медбикесі Айнұр Қуанқызы бірінші орынды жеңіп алды. Жеңімпазға кәсіподақ ұйымының тарапынан 100 мың теңгелік сертификат табысталды. Жалпы мен өзім медицина қызметкерімін, сондай шығармашылық адам емеспін. Өзімдігінен өлең шығарадым рас, ара тұра ән айтадым рас.
жанағы Facebook желісінде, әлеуметтік парақшада осы конкурсқа жарияланды. Жанағы тәуелсіздік тақырыбында Роза Қуанышқызының атам екен деген өлеңін айтылды. Айтылдым. Өзімнің жана жанды дауыста. Сол халыққа ұнаса керек, мені алдына шығарыпты. Қазақтың қаймағы ретінде рахмет айтам. Бізде өзіміздің осы медицина саласының арасында ұйымдастырдық. Бізде 29 мекеме бар. Біздің құрамымызда оның ішінде 12500 мүшеміз бар. Соның ішіндегі азаматтардың арасында ұйымдастырған болатын. Осы қатысқан азаматтардың барлығы риза, өйткені бұл жерде біз жай ғана ән жермен ғана емес, бұл жерде тәуелсіздіктің жырлап өту. Оны біз еске алу керек, біз осындай, өйткені бұл ұзаққа созылған іс-шара деп есептеймін. Бұл жерде ұзаққа созылғаны жастардың арасында, халықтың арасында насихаттау жұмыстарын жүргізу. Балық аулаймын деп бақилық болды. Алматы облысында қыс түскелі 3 адам суға кеткен. Мамандар балықшыларға сақтық шараларын барынша сақтау керектігін айтады. Мұз астынан балық аулау қыс қызығының бірі. Аяз түсіп, айдындар қатқалы қапшағайдың үсті балықшыға толы. Қызыққа батқандар қауіпсіздік ережелерін естен шығарады дейді мамандар. Если будет какой-то непонятная ситуация, заблудились, например, сейчас вот видите, погода, туман. Звоните 112, позвоните, там будет. Реагируем быстро и поможем. Хорошо? Спасибо, здесь да. Специально вот рисунок, какие сантиметры. Балықшылардың басты қателігі мұз қалыңдығына салғырт қарау, салдары қайғылы. Мамандар есебінше бір адам үшін мұз қалыңдығы 10 сантиметр болу керек. Ал топтасқан балықшылар 15 сантиметрлік мұздың үстінде жүруі шарт. Полиция бөлімі қызметкерлерімен рейдтік шаралар жүргізіледі. Мұздың қалыңдығы себебі 10 сантиметрден төмен болған жағдайда мұзға шығуға қатаң түрде тыйым салынады. Бұл азаматтардың өздерінің жеке қауіпсіздігі үшін балықшылардың арнайы рұқсат қағазы болуға тиісті. Қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау керек. Күн қатты суықта, тұман басып тұрған кезде мұзға шығуға өте тыйым салынады. Балықшылар үшін жөнді қатпаған мұз барғасы реттің басы. Мамандар кеңесінше қаңтары болмай үлкен айдындарға балыққа шықпаған абзал. Жалпы қай кезде балық ауламаңыз, қарапайым қауіпсіздік ережелерін естен шығармаңыздар. Рахат Рахымжанов, Дамир Анютов, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Иранда ұйтқыған жел салдарынан 12 адам қаза тапты, ал Египеттің әйгілі маржан тастары жойылып кетуі мүмкін. Бұған қауіп жергілікті браконьерлерден. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Тегараның солтүстігіндегі таулы аймақта қатты боран соғып 12 альпинист көз жұмды. Ұйтқыған жел салдарынан осы өңірдегі тағы 3 елді мекен зардап шеккен. Бұған қар көшкіні себеп. Соңғы мәліметке сүйенсе, қарлы бораннан 14 адам құтқарылып, қар құсауында 12 адамның денесі табылған. Жалпы мамандардың сөзінше құтқару жұмысы 3 күнге жалғасқан. Ал германиялық ұшқыш елде жаппай вакциналаудың басталғанын білдіру үшін ерекше әдіс қолданды. Ол аспанда ұшағымен шприцтің бейнесін салды. Яғни 20 жастағы жігіт 1,5 сағат ішінде 200-ден астам шақырым әуе жолын еңсерген. Естеріңізге сала кетейік, бұл елде екпе салу науқаны 27 желтоқсаннан басталды. Египеттің әйгілі маржан тастары жойылып кетуі мүмкін. Жергілікті браконьерлер асыл тастарға зор қауіп төндіруде. Себебі балық аулауға шығатын кемелер жартастарды бүлдіріп, теңіздегі экологиялық тепе-теңдікті бұзады. Жалпы бұл аралдар 30 жылдан аса заңмен қорғалып, табиғатпен қоршаған ортаға зиян келтіретін кез келген әрекет жасауға тыйым салынған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Ұлан Серікұлы, Жетісу телеарнасы. Қуанса бала қуансын. Бүгін өңірдегі 2000-нан аса балаға бүлдіршіндерге жаңа жылдық сыйлық таратылды. Олардың дені аз қамтылған және көп балалы отбасылардан. Игілікті бастама облыстық жастар саясаты басқармасы мен мемлекеттік қызмет істері агенттігі департаменті мұрындық болды. Аяз атадан сыйлық, акцияның бас тұрағы осы. Балаларға сый-сияпат жасап, көңілдерін көтеруге негізделген. Еріктілер осы орайда мүмкіндігі шектеулі қызы бар ананың үйіне барды. Бірінші қажеттіліктегі азық-түліктерін жеткізді. Балаларды тәтті дәмділермен қуантты. Жалғыз басты анамын 50 мыңға. Осы үйде пәтер жалдап тұрамыз. Мынау осы қызым сол жүрмейді сол.
ең үлкен қызым. Ұжымдарыңызға, басшыларыңызға рахмет. Бізді мәңгі осылай қуанттырасыздар. Бізге бірге акциясы мен де келіп қуантқасыздар. Рахмет, Алла разы болсын. Жаңа жылда жаңа табыс тілеймін. Шараясында әлеуметтік аз қамтылған 9 жанұя азық-түлікпен қамтамасыз етілді. Олардың қатарында Айжан Ембекова да бар. 4 баланың анасы еріктілерге риза. Әрқашанда көмек көрсетіп тұратынын айтады. Арендада тұрамыз. Қанша төлейсіз тұрайын? 35 мың төлейміз. Комыз лугасы бар, 40-45 мың болады. Волонтер қызметкерлеріне сіздерге көп-көп рахмет айтамын. Келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Осындай Аяз Атадан сыйлық атты бүкіл облыстық акцияны біз жарияладық. Бүгін бірінші күннің өзінде 2000-нан астам жаңағы балаларға осындай Аяз Атадан сыйлықтар табысталатын болады. Бұл акция облыс көлемінде әрбір ауданда, әрбір ауылдарда да жүзеге асырылады. Осы орайда осы акциямызды челлендж ретінде басқа да кәсіпорындар, басқа да мемлекеттік мекемелерге жолдап, барлығымыз бірге осы балаларға жақсы көңіл күй сыйлауға барлығын шақыратын боламыз. Жаңа жылдық сыйлық бүгін Талдықорғандық 200 бүлдіршінге табысталады. Оны еріктілер тобы кеш қарайғанға дейін үлестіріп үлгереді. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда Жетісу кітап құмарлар өлкесі байқау қорытындыланды. Алматы облыстық тілдер дамыту басқармасы осыдан бір ай бұрын жариялаған сайысқа 300-ден аса қатысушы өтініш білдірген. Дені мектеп оқушылар дейді ұйымдастырушылар. Жалпы кітап құмарлар бәсекесі үш буын арасында ұйымдастырылды. Яғни жоғары сынып оқушылары, студенттер, жастар мен ересек тұрғындар байқау шартымен екі кезең бойынша сынға түсті. Олар қазақ және орыс тілдерінде жазылған шығармаларды таңдап, өзі оқыған кітабынан қысқаша мазмұндама жазған. Нәтижесінде 341 үміткердің 130-ы үздік деп танылды. Оның 30-ына басқарма тарапынан диплом мен электронды планшет табысталды. Жалпы қазылар алқасы мен тест тапсырмасы бойынша нәтижесінде 3 санат бойынша іріктелген байқау жеңімпаздары наградталды. Жалпы 1445-тен болған үш кітап оқыған кітап. Негізі 12 күн ішінде оқыдым. Негізі оқудың алдында өзіме жоспар ретінде құрып қойған ғой. Күніне минимум 160 бет оқимын деп. Өзімді қазір енді ең бай адам сезініп отырмын да, шынында. Осындай облыс көлемінде алғашқы рет оқу мәдениетін қалыптастыруға бағытталған жобаны байқауды ұйымдастырған тілдерді дамыту жөніндегі басқармасына мында бір алғысымды білдіремін, себебі осындай жобалар, осындай байқаулар әсіресе жастар үшін мотивация ретінде керек деп ойлаймын. Жетісулық биатлоншылар Қазақстан кубогы үшін өткен жарыста 2 алтын, 5 қола медаль иеленді. Ол шара Талғар ауданындағы қысқы спорт түрлеріне арналған Алатау стадионында ұйымдастырылды. Оған еліміздің ең үздік деген 91 атлеті қатысты. Алматы облысы командасының қоржына түскен қос алтын жүлде Надежда Пивоварованың еншісінде. Ол мас стартпен 12,5 шақырымға созылған жекелей сында алдына жан салмады. Ел кубогында Милана Генеева да қола медаль иеленді, егер атанды. Жерлестеріміз Мик және аралас эстафетада 3-ші орынды жеңіп алды. Ерлер арасында Әсет Дүйсенов жақсы дайындық деңгейін көрсетті. Ол жарыстың ізге түсу және мастарт бағдарламасында мәреге 3-ші келді. Енді биатлоншылар қаңтар айында өтетін Азия біріншілігі мен әлем чемпионатына қатысуды жоспарлап отыр. Бізде ең мықты тренерлер Виктор Борисович Смирнов, Анна Николаевна. Алматы облысында бізде 5-6 тренер бар. Запастары әлі бір 60% қана өзінің мөлшерінен шығып жатыр балалар. Енді тағы да біраз үлесіп қосып дайындалса, ынтасын қосып, тренерлердің айтқанын тыңдап, одан да мықтырақ жүгіруге болады. Шетелдік спортшылардан кем емес. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Амандықта ауышайық, сау болыңыздар.